Армения астанасы Ереванда қарулы топ жергілікті полиция бөлімшесін басып алды. Бүлікшілер қазір ондағы барлық адамды кепілдікте ұстап отыр. Олардың нақты саны әзірге белгісіз дейді елдің қауіпсіздік қызметі өкілдері. Қазір қарулы топпен тұтқынға алынғандарды бейбіт жағдайда босату туралы келіссөздер жүріп жатыр. Атыс кезінде бір адам мерт болып, бірнешеуі жарақат алғаны. Билік жақын маңдағы тұрғындарды қауіпсіз жаққа көшіріп жатыр. Қосымша әскер мен бронды техника тартылып, полиция бөлімшесіне апаратын барлық жолдар қоршауға алынды.